Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Біздің бүгінгі концерттік бағдарламамыз Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні мерекесіне арналмақ. Баршаңызға мереке құтты болсын. Добрый вечер, уважаемые зрители. Наш сегодняшний эфир посвящается ко дню первого президента Республики Казахстан. 10 декабря 2011 года парламентом Республики Казахстан внесено дополнение в закон о праздниках в Республике Казахстан, который учредил новый государственный праздник – День первого президента. Этот праздник отмечается сегодня, 1 декабря. Празднование Дня первого президента Республики Казахстан не случайно. Нурсултан Абишевич Назарбаев внес неоценимый вклад в становление, развитие и процветание нашего государства. Төбемнен төңкергендей қаратынды, түлетті тәуелсіздік қанатымды. Ел басы арқасында ел жаңарып, арқаға Нұрсұлтандай қала тұрды. Ежелден ел тұтқалар ер орнатқан, ұласқан ұрпағына олар мақтан. Ел басы қасиетті аталы сөз, мазмұны мағынасы терең жатқан. Абылай хан, шаңды жорық, сахнада Арқасазы фольклорлық ансамблі. Төскейім төрім наралқа, құлагер жортқан құбабел, сүйемін сені сарарқа. Келесі тыңдайтын әндеріңіз қазақтың ақиық ақыны, қарқаралы тумасы, жерлесіміз Қасым Аманжоловтың әні «Туған жер». Сахнада халықаралық және республикалық байқаулардың лауреаты Сырым Хордин. Шықшы тауға қарашы кең далаға, мәз боласың, ұқсайсың жас балаға. Ол шетімен, бұл шетіне жүгірсең, шаршайсың ба құмарың бір. Да.
неткен байтақ, неткен ұлы жер едің. Нендей күйге жүрегімді біледің. Сенде тудым, сенде өстім, сен білсем. Арманым жоқ бұл дүниеде. Мен өзіңдей байтақ едім, кең едім. Қазағыңда көріп еркін келемін. Сен аямай бердің маған барыңды. Мен аямай барым саған. Туған жер қадырыңды келсем білмей кеше көр жата алмас ем топырағында тебіренбей ақын болмай тасын болсам мене Нурсултан Абишевич Назарбаев с раннего детства был целеустремленным. В 6 лет Нурсултан взобрался на огромный холм. Чудо открылось его детскому взору. Бескрайняя зеленая долина и чистое, без единого облачка небо. Нурсултан Абишевич Назарбаев вспоминает. «Пожалуй, это мое самое яркое детское впечатление. Это был первый осознанный поступок покорителя вершин и первая взрослая вспышка в мыслях. Какая она большая и прекрасная, моя Родина!» В будущем Нурсултан Абишевич Назарбаев стал не только покорителем вершины, но и лидером нашего Казахстана. Наш концерт продолжает обладатель знака «Мәдениет саласының үздігі» Гүлмира Серікқызы. На стыке столетий, степей и дорог рождаются песни, рождаются дети. Храни тебя Бог, о великий народ. Величие твое у ветров на примете. Здесь ясное солнце, всему голова. А вера чиста, как горные реки. Здесь память о предках повсюду жива. Здесь знают, что счастье в руках человека. Сильные люди сильной земли, вам ли не знать, что счастье и горе лишь продолжение огромной степи, горных вершин и Каспийского моря. Столичные трассы, огни городов, великие судьбы под яркой звездою. Любовь и надежда — основа основ. Здесь помнят об этом, здесь любят душою. Безудержно бьется и мчится вперед горячее сердце
земли первозданной. Храни тебя Бог, о великий народ, великий народ Казахстана. Сильные люди сильной земли, вам ли не знать, что счастье и горе лишь продолжение огромной степи, горных вершин и Каспийского моря. Продолжение огромной степи, горных вершин и Каспийского моря. Келесі тыңдайтын әндеріңіз елбасымыздың өз туған жеріне арнап шығарған әні. Сөзі Нұрсұлтан Назарбаевтікі, әні Алтынбек Қоразбаевтікі, үш қоңыр әнімен сахнада. Мерей триосы, қарсы алыңыздар! Тасып күлер келе, арқарлар жайылатын аймағында. Хай, шқоңырым туған жері, рахым нұры тұнған жері. Казахстан,
Как ты велик! Люблю тебя за твой могучий лик, за степи, горы, реки и моря, за то, что ты родина моя. Талгат Сарабаев, родной порог, на сцене трио, Асель Карабаева, Людмила Пропищан и Серик Асамбаев. Родной порог, и сердце вновь замирает вдруг, как беден смысл слов. Ты ждешь ли меня, мой друг? Среди дорог далек порой возвращенье час, но навсегда со мной тепло твоих добрых глаз. За все благодарю, лишь для тебя дарю и вновь говорю, как бы не был далеко я, не приносит мне покоя ни лесов дыхание, ни морской прибой. Час тяжелых испытаний, годы странствий и скитаний, все мои надежды связаны с тобой. Счастливых дней не меркнет свет, но пройдут года, и путь осенних дней пройдешь ли со мной тогда? Часы разлук сплетают вдруг жизни наши нить, но расставанья грусть не сможет нас разлучить. За все благодарю, лишь для тебя даю и вновь говорю. Молодая красавица, наша столица, город Нур-Султан, поражающее воображение, сверкающее огнями, выглядит так, словно всегда была столицей сильной и уверенной в себе страны. Трудно поверить, что этот некогда провинциальный город всего за 20 лет превратился в настоящую жемчужину, одну из красивейших столиц мира. Сегодня город Нур-Султан – суперсовременный город, отражающий тенденции в развитии молодого независимого государства. Она стала визитной карточкой нашей республики. Слова Нур-Султана Назарбаева, музыка Тулегена Мухамеджанова, «Город мой». На сцене лауреат международных конкурсов Надежда Зыкова. Встречайте!
город мой, ты стал моей любви души столицей, земли моей волшебною страницей. Город мой, лети над миром самой яркой птицей, лети со мной, свети со мной, лети сюда, свети. Әндеріңіз елбасымыздың сүйікті әндерінің бірі, Абай атамыздың көзімнің қарасы музыкасымен сахнада Сергей Стефанович. Thank you.
Халық әуендеріне попурри. Сахнада Людмила Пропищан. Қасиетті киелі, жақсы адамның жақсылығын біледі, Нұрсұлтан боп әңгіменің түйіні дүрсілдейді әр қазақтың жүрегі. Келесеніміз елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевқа арналмақ. Ендеше қарсы алыңыздар, сахнада квартет: Гүлбану Серикова, Ершат Қонақбаев, Төлеген Мұхамеджанов және Айнұр Сұлтанова. Сонен күткен дала, Ақ ордасын арқаға дүккен дара. Маңдайына қазақтың біткен дана, мақтанышым елбасы мақтанышым. Қиындықты жеңген, қалың елі сенген, ғасырлардан озған ар тұлға. Ел бастаған көрсем болсын аман есен, халық үшін туған Нұрсұлтан. Ел басы деп соғады жүрегіміз, бір көрімен қашанда тілегіміз. Сондағы сенімді тілегі біз, оны мақтан етеміз, оны мақтан. Қиындықты жеңген, қалың елі сенген, ғасырлардан озған ар тұлға. Ел бастаған көрсем болсын аман есен, халық үшін туған Нұрсұлтан.
сипат пен еліне төрін берді. Мақтанышым елбасы бәйтерегім. Қиындықты жеңген, қалың елі сенген, ғасырлардан озғанлар тұлға. Елбастаған көрсен, болсын аман есен, қалың үшін туған нұр сұлтан. Қиындықты жеңген, қалың елі сенген, ғасырлардан озғанлар тұлға. Елбастаған көрсен, болсын аман есен, қалың үшін туған нұр сұлтан. Қалың үшін туған нұр сұлтан, қалың үшін туған. Құрметті көрермен, осымен біздің мерекелік концертіміз өз мәресіне жетті. Дорогие зрители, на этом наш концерт подошел к концу. Мы желаем нашему Ельбасу и всему казахстанскому народу, чтобы звезда нашего государства светила ярко и высоко, чтобы каждый казахстанец верил в ее путеводную силу. Көліне аққу қонып, қаздар ұшқан, ерліктің шырқап жатыр сазын аспан. Бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ, жасай бер, мәңгілік ел, Қазақстан. Көлінде, шөлінде, көгінде.